Облыс әкімінің Талас аудандағы жұмыс сапары жайында толыққанды жаңалықта алдағы күндердегі жаңалықтарда айтатын боламыз. Құрылыс сапасы қатаң бақылауда болуы тиіс. Себебі соңғы кезде сапасы жүргізілген құрылыстарға айтылар сын көп. Оған қоса қазынадан қарастырылатын қыруар қаржы мақсатты жұмсалуы керек. Сондықтан бұл мәселе кезекті рет пысықталды. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен кеңесте құрылыс жұмыстарына бөлінген қаржының игерілу барысы сараланды. Оған жауапты басқарма басшылары аудан әкімдерімен қатар тиісті мердігерлерге қатысты. Халықты баспанамен қамту бағытында құрылыс қарқыны баяу. Мәселен, биыл 68 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүруде. Құны 23,9 миллиард теңге. Онда 4388 пәтер бар. Оның ішінде биыл 3120 пәтерлік 47 үй пайдалануға беріледі деп күтілуде. Сондай-ақ, жиында баспана бағыты бойынша жүзеге асып жатқан бағдарламалардың жұмысы нашар екені сынға алынды. Өзіңіз тапсырма беріп, астанамен сөйлесіп, Нұрсұлтанмен осы кісілердің жаңа ыңғайына қарап, осы тоқтап қалмасын, құрылыстар тоқтап қалмасын, ертең мына үйлер соғылмай қалмасын деген оймен өзіңіз ықпал жасадыңыз. Рүстем Оспаевич жіберіп. Болмаса сол кезде былтырғы ноябрьде қабылданып қойған декабрьдегі объекттің барлығы Тараз қаласы бойынша тек қана 66 нысан. Оның ішінде жаңа айтып отырған авторлық қадағалаушыңыз да, технадзорыңыз да, заказчигіңіз де, мердігеріңіз де барлығына штраф. Әрқайсысына 3-4 пункттен кетеді штрафтары статьямен. Аймақ басшысы құрылыстың мерзімі мен сапасына конкурстардың кеш өткізілетінін сынға алып, жобалық сметалық құжаттарды әзірлеудегі олқылықтарға қатысты бірқатар ескертпелер айтты. Ең бастысы құрылыс жөндеу жұмыстарының мерзімімен бірге сапасына да айрықша назар аударған жөн. Бұл ретте құрылыс материалдарын өндіретін зауыттардың да жүктемесін арттыру маңызды. Қадағалауды күшейтіңіздер, қаржы толығымен игерілу керек деген Бердібек Сапарбаев тиісті облыс әкімінің орынбасарлары мен жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Давай, Рустем Оспаевич, бұлар менде разбор жасау керек. Одан кейін жаңа енді айтылды ғой, үйлер салу жөнінен Талас, Сарысу тоже наша. Жаңа енді айттым, инфраструктурасы жасамау керек. Все, теперь, Гүлден Әлімжан, давай біз ақшаны берген тоқтатайық сол мына ежеске, мына инфраструктура. Айту керек, әуелін бәрін көрсетсін, мен кеше айттым Рустем Оспаевичына. Болмайды, миллиарды. Анау неге құмға құйған су сияқты болып кетті, кетті. Ол тұрады сонымен. Мен 100% уверен, Қордайдағы, анау недегі Тұрар Рысқұловтағы, Меркедегі жерлер үйлер салынбайды, бесполезно. Айта берсе, баспанамен қамтуда мәселе жетіп артылады. Жұмысты жүйелі жүргізуге тараптардың өзара ынтымақтастығы жетіспейді. Облыс әкімі тұрғын үй саясатын тиімді іске асыру бағытындағы жұмысты ширату қажеттігін тапсырды. Диана Орынбасар, Тілеуқабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.